барма, жүрегімді емдейтін. Бұл әлемде там барма, мекен жайым білмейтін. Бұл әлемде мән барма, ешкім айта бермейтін. Бұл әлемде жұп барма, қоштасуды білмейтін. Қоштасуға не себе, сен бөлек мен бөлек. Ашылып айтылмадым, қиналды бұл жүрек. Сен бөлек мен бөлек, себебін кім білек. Ашылып айтылмадым, қиналды бұл жүрек. Барлықтарына сәлем, қазір Садрадинның не себеп әнін гитарада ойнап үйренеміз. Мен сіздерге бары мен оригинал аккордтарын және де барис аккордтарын көрсететін боламын. Ең бірінші барис аккордтарын бірден көрсетіп бастайын. Барис аккордтарын алдай. Бірінші АМ, одан кейін Б жетек деген аккорд, сосын ЕМ аккорды, одан кейін С аккорды. Қағысы мынадай болды. Мен жоғары көш қой, мен жоғары төмен бір аккордқа, то есть бірінші АМ ойнайсыздар, сосын Б жетек ойнайсыздар, сосын ЕМ, сосын С ойнайсыздар. Бұл өлең басталғаннан дәл өлең соңына дейін осылай қайталана береді төрт аккорд. Қағысын екі екіден әрбір аккордқа. Екі ойнайсыздар, сосын анаған екеу, анаған екеу, анаған екеу, төрт аккордқа осындай. Енді бары мен оригинал аккордтар қандай. Бірінші аккорд бізде GM ойналады. GM аккорд ойналады, ол бары үшін шылады да, 2-3-4-5-ші струнында. Келесі аккорд A аккордын, A аккордын бұлайсыз соққан барысын, немесе мына жерде бары мен екі латық доменсестерде бұлай басасыздар үшінші струнында. Сол кезде не шығады. Жаңағы A аккорд шығады. Одан кейін келесі аккорд бізде DM, DM. Мына жерде барысыздар болады, немесе бары мен мына жерде жаңағы латта просто бір-бір струнаға нелерді, саусақтарды түсіре саласыңдар, сол кезде DM аккорд шығады. Немесе кей кезде DM7 деген аккорд ойнауға болады. DM7 болу үшін мына жерде мына көтересіздер, үшінші струнаның сұрасы DM7 деген аккорд шығады. Одан кейін төртінші аккорд бізде B, A, ой, A, D, S. A, D, S мына жерден бір латқа төмен түсіреміз де жоғары көтереміз кері. Сонда бізде GM болды, одан кейін A аккорды, одан кейін DM аккорды, одан кейін A, D, S аккорды болды. Қағысы жаңағыдай. Негізі қағысын мен деген өзім импровизация жасап неше түрлі қағысты ойнай беремін негізі жаңағыдай. Сіздерге мынандай қағыс ұсынамын. Бірінші қағыс біз жаңағы көріскен осы қағыс. Жаңағыдай басында ойнауға болады оның куплет деген бұл әлемде жан бар ма жүрегімді емдейтін деп жаңағыдай. Сосын мысалы қайырмасына келген кезде мынандай қағыспен ойнайсыңдар болады. Қасында деген тәсіна жерге сүретін қоям, сол жерден көріп астар. Өзімші тасып көтем қалатқан кезде я осы қағыста ойнасын дарбуат екі. Енді текстпен айтып көрейік, мен сіздерге оригинал аккордтармен айтқан ба? Ара, бары мен аккордтармен, то есть. Так, бастайық. Бұл әлемде жұп бар ма, қоштасуды білмейтін.
заслугами себе, сим бэгбен пыли, ашылы батамадым, қиналды бұл жүрек, сен бөлек мен бөлек, себебін кім білек, ашылы байтамадым, қиналды бұл жүрек. Айта береміз. Қайда барамыз, су кетті арамыз. Жаңағыдай сол аккордтармен ары қарай соңына дейін ойнай береміз. Міне достар, бұланда осылай ойнаймыз. Егер де разбір ұнаған болса, лайк басып, коммент қалдырды ұмытпаңдар. Бұланың текстпен аккордтарымен телеграм каналында болады. Сол жерден басқа да әндердің текстпен аккордтарын көре аласыздар. Оның барлығы описанияда төменде ссылканың барлығы төменде жазылып тұр. Видеоның астында жазылып тұр барлығы. Сол жерден көре аласыздар. Ендіше барлықтарына сәттілік, және де келесі разборда көріскенше.